Біз республика президентінің сайлауын биылғы сәуір айында өткізу жөніндегі шешімді толық қолдаймыз. Алматы облысының кәсіпкерлері аймақтық бизнес форумда осындай мәлімдеме жасады. Олардың пікірінше Қазақстан әлемдік дағдарыстың күрделі кезеңінде оңтайлы жол тауып отыр. Ендігі мақсат сайлауды жоғары деңгейде өткізіп, келешек істерге кедергісі жол ашу дейді олар. Нұрлы жол, болашаққа бастар жол бағдарламасын алаңсыз толықтай жүзеге асыру үшін, яғни осы жылы президент сайлау өткені өте дұрыс деп есептеймін. 2016 жылы елімізде екі бірдей сайлау өткені бұл халық үшін өте қолайсыз болатын жайды. Сондықтан сайлаудың осы жылы өткені өте дұрыс деп есептеймін. Алдымызда тұрған үлкен бағдарламалар бар. Сол осы бағдарламаларды аяғына дейін жеткізуге және елдің қарлы әлеуметтік жағдайларын жақсартуына өз ықпалын тигізеді деп ойлаймын. Сондықтан уақытында қабылданған шешім және дұрыс шешім деп білемін.